Әлем назары тағда таяу шығыста. Иран генералы Касем Сүлейманидің өлімінен кейін Тегеран Ақштан кег алмаққа бекінді. Бұл аумақтағы қазіргі ахуал қандай? Осы және басқа да айтулы оқиғаларды таразылап көрмекпіз. Армысыздар, эфирде Әлем тынысы, студияда Әнуарбек Жәлел. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Солтүстік Корея ядролық сынақ жүргізуге қатысты мораторийден бас тартатын мәлімдеді. Енді баллистикалық зымырандарын сынақтан өткізуді одан әрі жалғастырады. Ливиядағы қақтығыс одан бетер өрши түсетін сыңайлы. Түркия парламенті Сарадж үкіметіне әскерін жіберетін болды. Кім үшін және неге көмектескелі отыр? Франциядағы наразылық басылар емес, ұзақтығы жағынан рекорд орнатты. Халықта, билікте, өз дегендерінен қайтар емес. Құлығын асырған қашқын. Жапонияда үйғамақта отырған белгілі кәсіпкер музыка аспабының қорабына жасырынып, Ливанға қашып кеткен. Әлем елдері таяу шығыстағы ахуалды жіті назарда ұстап отыр. Осы аймақтағы белгілі тұлғалардың бірі генерал Касем Сүлейманидің қазасынан кейін Ақш және Израиль әскері толық жауынгерлік әзірлікке келтірілді. Ресми Тегеран Вашингтонның әрекетін сынға алып, оны жауапсыз қалдырмайтынын мәлімдеді. Ал америкалықтар алдын ала қамданып, таяу шығысқа 4000 сарбазын жөнелтіп жатыр. Дональд Трамп Ақш әскеріне не инфрақұрылымына шабуыл жасалса, жауап қайтарылатыны жайлы Твиттердегі парақшасында жазды. Толығырақ алдағы бейне материалда. Америкалықтардың зымыраны Бағдат әуежайының аумағында жарылған. Касем Сүлейманидің Тегераннан ұшып келген беті осы еді. Оқиға орнынан сирек тасы бар жүзік табылған. Генералдың көз жұмғанына сол жүзік дәлел болған. Марқұм оны қолынан шешпей тағатын. Вашингтон шабуылдың жоспарланған әрекет екенін ресми мәлімдеді. Президент бұйрығымен америкалық әскерилер Ақшыда шетелдік ланкестік ұйым деп танылған ислам төңкерісі сақшыларының корпусы башысы Касем Сүлейманидің көзін жойды. Бұл шетелді жүрген америкалық қызметкерлерді қорғау үшін жасалған батылға адам. Генерал Сүлеймани әскери қимылдарға белсенді қатысып, Ирактағы және бүкіл өңірдегі Ақш дипломаттарына шабуыл жасау жоспарларын құрып келген. Шабуылдан кейін бірнеше сағаттан соң ресми Тегеранда Сүлейманидің қазасын растады. Ислам төңкерісі сақшыларының корпусының баспасөз хатшысы генерал Шариф қаралы хабарды жеткізерде көз жасына ерік берді. Генералдың қазасы Иранда наразылық шарасына сеп болды. Ашынған жұрт кек қайтаруды талап еткен, билікте қарап қалмады. Ислам республикасы Ақштың бопсалау әрекеттеріне көнбейді. Біз кезгелген уақытта және кезгелген жолмен бұл шабуылға жауап қайтаратын боламыз. Шабуылға қатысты қуаныш ұзаққа созылмайды. Ислам төңкерісі сақшыларының корпусы да, Иран халқы да бұл әрекетті жауапсыз қалдырмай кек алатын болады. Негізі Сүлеймани ресми түрде жоғары лауазымды қызметті атқармаған. Ислам төңкерісі сақшыларының корпусы құрамындағы Эль-Кудс бригадасының командирі болған. Шетелде жүргізілетін операциялар үшін жауап берген. Алайда сарапшылардың көбі Сүлеймани халықтың да әскердің де қолдауына ие, ықпалды әрі беделді тұлға болғанын айтады. Марқұм өзін бүкіл әлем шейіттерінің көшбасшысы деп атайтын. Последнее время говорят, что он вообще вышел из-под контроля. Соңғы уақытта Сүлеймани Иранның рухани жетекшісінің өзіне бой бермей кеткен деседі. Мәселен, Сирияда Иран базаларын құрған. Алайда оған не Иран үкіметі, не Ислам республикасының рухани жетекшісі тыйым сала алмаған. Көбі Иранның ислам әлемінде, соның ішінде шейттер әлемінде ықпалының артуына Сүлейманидің қосқан үлесі зор деген пікір айтуда. Ол Сириядағы шейттер жасағының іс-қимылдарын басқарып отырған, Хизболла қозғалысына көмек көрсетумен айналысқан. Генерал қазасынан кейін Израиль әскері жауынгерлік әзірлікке келтірілді. Өйткені Иран зымырандарын ұшыратын болса, олардың Ақштан бұрын Израильге бірінші жетері анық. Десе де сарапшылар істің насырға шабуы екіталай деп топшылап отыр. Өйткені Марқұм
марқұм генералдың Ислам Республикасында жақтаушылармен қатар қарсыластар да көп болған. Мәселен, Иранның рухани жетекшісін Сулейманидің артып келе жатқан ықпалы алаңдататын. Сондықтан сарапшылар Иран абыройын сақтап қалу үшін ғана шабуылға жауап қайыруы мүмкін дейді. Тегеран тарапынан жасалған қатаң мәлімдемелерге қарамастан, бұл жағдай кикілжіңге апара қоймас дейді саясаттанушы Ислам Кураев. Айтуынша, бұл текетірестер тек жергілікті сипатта ғана болмақ. Дегенмен таяу шығыстағы жағдайдың тұрақтылығын бұзуға айтарлықтай әсер етері сөзсіз. Можно сказать то, что основным полем битвы станет Ирак. Бұл жағдайда Ирак негізі ұрыс алаңына айналады деп айтуға болады. Қазіргі уақытта Ирак үкіметі америкалық әскерилерді ел аумағынан шығарудың жолдарын қарастырып жатыр. Бұл да өз кезегінде ахуалды шиеленістіруі мүмкін. Сондай қақтығыстан көбіне Иран ұтады деп айталамыз. Өйткені ұлттық консолидация тұрғысынан бұл жағдай ақш пен Израиль сынды сыртқы жаумен күресте үлкен рөл атқарады. Сол себептен де елдегі барлық ішкі қайшылықтар осы текетірестер аясында аса дүрбелең туғызбауы мүмкін. Иран генералы Касем Сулейманидің қазасынан кейін әлемдік нарықтағы қара алтынның бағасы аспандап кетті. 3-ші қаңтардағы сауда-саттық барысында мұнай бағасы 4%-ден аса көтерілді. Нәтижесінде Brent 68,5 доллардан асып, 69 доллар 16 центке жетті. Ал WTI бір баррель бағасы үшін 63 доллардан асып кетті. Қымбат металдар нарығында да өзгерістер болды. Алтын шамамен 1%-ке қымбаттап, күмістің бағасына 1,3% қосылды. Алайда сарапшылар 2020 жылдың соңына дейін алтын бағасы ең аз дегенде әлде 3%-ке көтеріледі деп болжап отыр. Ақш билігінің пікірінше әскербасы Касем Сулейманидің өліміне Бағдаттағы елшілікке жасалған шабуыл да себеп болуы мүмкін. Сулеймани Иранның әскери құрылымы мен Ислам революциясы сақшылары корпусының ең ықпалды тұлғаларының бірі болған. Вашингтон ақштың дипломатиялық миссиясына шабуылды басқарған ирандық генерал екеніне сенімді. Сейсенбі күні мыңдаған адам Ирак астанасындағы Құрама штаттардың елшілігіне шабуыл жасап, Каттайб Хезболланың базаларына жасаған әуе соққыларына наразылық білдірді. Ол кезде 25 адам қаза тапқан болатын. Ақш әскери күштері жиналғандарды таратуға көмектесті. Елшілікті қорғау үшін 100 теңіз және 2 апачы тікұшағы жіберілді. Бәрі өте жақсы өтті. Теңізшілер оқиға орнына бұйрық бергеннен кейін келді. Екінші Бенгазиге жол бермедік. Бұл ешқашан қайталанбауы керек. Ақш елшілігінің қорғау үшін қосымша күш беру де мүмкін. Ол 82-ші әуе десанттық дивизиясының 750 әскерінен тұрады. Осыған байланысты Ақш мемлекеттік хатшысы Майк Помпео 3-7 қаңтар аралығында жоспарланған сапарларынан бас тартты. Оның Қазақстанға келуі де кейінге қалдырылды. Мемлекеттік департаменттің баспасөз қызметі осылай деп ақпарат таратып отыр. Нақты қай күні екендігі әлі хабарланған жоқ. Миллиондар жиналды және миллиондар жоғалды. Франциядағы наразылық шерулері басылар емес. Өткен жылы басталған еді. Жаңа жылда жаңа толқынмен жаппай шеруге ұласып барады. Қазірдің өзінде тоқтаусыз шерулер ұзақтығы бойынша елде жаңа рекорд орнатылды. Десе де үкімет алған бетінен қайтар емес. Реформаға қарсы тарапта өліспей беріспейміз дейді. Париждегі жағдайды тілшілеріміз жеткізсін. Франциялықтар ескі жылды артқа тастағанымен билікке қойған ұстанымы мен талабынан айныған жоқ. Олар зейнетақы жүйесіндегі реформаға түбегейлі қарсы. Өмір сүру жасы ұзарды. Сондықтан кей жеңілдіктерден бас тартуға жет екенін ескерткен билікпен келіспейді. Тіпті Рождество жаңа жыл күндері де шерулетуді тоқтатпады. Осы аптада олар елдегі 33 жылдан бергі рекордты жаңартты. 1986-87-нің қысында теміржолшылар 28 күн наразылық білдірген еді. Ал зейнетақы жүйесіндегі өзгеріске қарсы шыққандардың шерулетіп жатқанына бір айдан асты. Мереке күндері қарқыны сәл бәсеңдеді. Десе де алдағы уақытта жаңа толқынмен жаппай шеруге шығамыз деп отыр. Оларға елдегі әлеуметтік әділдікті талап етіп жүрген сары жейделілер де қолдау білдіріп отыр. Өз мүддемізді қорғау үшін 13 айдан бері наразылық шеруге шығып келеміз. Соңғы 2-3 апта ішінде зейнетақы төлеу жүйесіндегі реформаға қарсы кәсіподағы ұйыммен ойымыз бір жерден шыға бастады. Бірақ біздің талабымыз көп. Билікке бас аяғы 59 ұсынысымыз бар. Ал кәсіподақтар тек зейнетақы жүйесіндегі өзгеріске наразылық білдіріп келеді.
Ереу лимдастырып, оны бірнеше ай бойы өткізу көп шығынды талап етеді. Оларды қолдау үшін қаржы жан-жақтан жиналып жатыр. Мәліметке қарағанда, жұмысшылар кәсіп одағының қорына 1,5 миллион евро жиналған. Париж тұрғындарының көлік қозғалысынан жапа шегіп жатқаны қынжылтады. Елдегі алып корпорацияның барлығы өз талабын қойып жатыр. Бірақ барлығынан біздің үлесіміз басымырақ. Сондықтан үкімет мүшелері талаптарымызға құлақ асып, бізбен санаспайтын болса ереуілдетуді тоқтатпаймыз. Алған бетінен билік өкілдері де қайтар емес. Франция президенті Макронның өзі жаңа жылды құттықтауында елде реформаның керек екенін тағы қайталады. Сондықтан биыл да Франция үшін шерулі жыл болуы ғажап емес. Гонконг тұрғындары жаңа жыл түнінде де ереуілге шықты. Бұл жолы шеруге 1 миллионнан астам тұрғын жиналды. Осылайша жергілікті халық қамауға алынған шерушілердің барлығын босатуды талап етті. Бұған қоса аймақ басшысын жалпы халықтық дауыс беру арқылы сайлау керектігін де алға тартты. Бірақ кезекті наразылық акциясының соңы әдеттегідей бүлікке ұласты. Осыған байланысты полицейлер өрекпеген жұртқа көз жасаурататын газ қолданды. Және 400-дей ереуілшіні қамауға алды. Полицияның мәлімдеуінше қамауға алынған ереуілшілер өздерімен бірге қару алып жүрген. Айта кетсек, Гонконгтағы ереуілдер өткен жылдың жазынан бері басылар емес. Ол экстрадициялау туралы заң жобасына қарсылықтан басталған болатын. Бүгін 2020 жылдың алғашқы күні. Бүкіл әлем жаңа жыл мерекесін тойлап жатыр. Ал 10 мыңдаған Гонконг тұрғындары 1 қаңтарда қала көшелеріне шығып, тарихта із қалдырмақ. Санкциядан сытылып шыққан қытайлық компания табысын еселеп арттырды. Ал Солтүстік Корея жаңа стратегиялық қару жасаймыз дейді. Осы және өзге де айтулы оқиғалар келесі топтамада. Ақш салған санкция қытайлық компанияның қарқынын баса алмады. 2019 жылы Huawei-дің табысы 18%-ке, яғни 120 миллиард долларға өскен. Холдинг төрағасы Эрик Сьюи ақыш қанша тырысқанымен Huawei бизнесіне кесірін тигізе алмады. Өз тұтынушыларымызға қызмет көрсетуді жалғастырамыз деді. Сондай-ақ ол биыл жағдай былтырғыдан ауырлау болатынын ескертті. 2019 жылы Huawei 240 миллион дана смартфон сатты. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 20%-ке көп. Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын ядролық сынақ жүргізуге қатысты жарияланған мораторийден бас тартатынын мәлімдеді. Енді олар баллистикалық зымырандарын сынақтан өткізіп, ядролық бағдарламасын одан әрі жалғастырады. Тіпті жаңа стратегиялық қару жасамақ. Оның мұндай шешім қабылдауына ақштың Оңтүстік Кореямен бірге әскери оқу-жаттығу өткізуді тоқтатпауы себеп болды. Осылайша Пхеньян Вашингтонда сөзінде тұрмады және Солтүстік Кореяға қарсы дұшпандық әрекетін тоқтатпай келеді деп айыптады. Nissan компаниясының бұрынғы басшысы Карлос Гон Жапониядан Ливанға қашып кетті. Ол концернді басқарып тұрған тұста қаржылық құйтырқылық жасады деп айыпталды. Сот шешімімен 2018 жылдың қарашасынан бері Токиода үй қамақта отырған. Алайда биыл әділетсіздік пен саяси қудалаудан құтылдым деп Бейруттан мәлімдеме жасады. Ақпаратқа қарағанда ол үйіне әншілер шақыртып, солардың музыка аспабының қорабына жасырынып елден шығып кеткен. Биылдан бастап әлем картасында Голландия деген мемлекеттің аты болмайды. Себебі ел үкіметі 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап Голландия атауынан бас тартты. Енді елдің ресми атауы Нидерланд. Билік Голландия атауымен бірге елдегі жезөкшелік пен есірткі саудасынан да арылмақ. Сондай-ақ туристерге жаңа бағдарлар ұсынуды жоспарлап отыр. Нидерланд атауын енгізіп, оны брендке айналдыру үшін мемлекет қазынасынан 200 мың евро бөлінген. Ливиядағы қақтығыс қазіргіден бетер күрделене түсетін түрі бар. Түркия парламенті осы елдің батысындағы Фаиз Сарадж үкіметіне көмектесу үшін әскерін жіберу туралы келісімді бекітті. Құжатты 325 депутат қолдап, 184-ті қарсы шықты. Осылайша Анкара енді Триполидегі ұлттық келісім үкіметінің жасақтарын дайындап қана қоймай, қарулы күштерін жіберу құқығына ие болды. Ал Триполи болса, маршал Халифа Хафтардың шабуылын тоқтатуға мүмкіндік алды. Сарадж үкіметінің Анкарадан көмек сұрауының басты себебі де осы болған. Өткені 1990-ның 12-ші күні шығыстағы халықтық парламент билігін қолдаушы Хафтар Триполиді шабуылдауды қайта бастаған. Сарапшылар болса, Түркияның басты мақсаты жер орта теңізіндегі мүдделерін қорғау дейді. Ал Ливияда азаматтық соғыс 2011 жылдан бері Муаммар Каддафи биліктен құлатылғаннан бері жалғасып келеді. Каддафи өлімінен кейін түрлі топтар арасында қақтығыс
ступ, ақыр соңы Ливияда қос өкімет орнады. Елдің батысында біркен ұлттар ұйымы және Еуроодақтың қолдауымен Фаиз Сарадж бастаған ұлттық келісім үкіметі құрылды. Оны Түркия, Италия, Катар қолдап отыр. Триполи қаласы осы биліктің қолында, ал Ливияның шығысы Тобрук қаласындағы халықтық парламенттің бақылауында. Маршал Хафтардың әскеріне сүйенген бұл үкіметке Египет, Біріккен Араб Әмірліктері, Франция және Ресей көмектесіп келеді. Австралияда орман өрті ырық берер емес. Өрт былтыр тұтанған. Төрт айдан асты әлі күнге дейін сөндірілген жоқ. Апаттан 23 адам қаза болды. Тағы 20-ға тарта тұрғын ұшты-күйлі жоғалып кеткен. Соңғы деректер бойынша жаңа оңтүстік Уэльс штатындағы жағдай қиындап кеткен. Мұнда төтенше жағдай жарияланған. Тұрғындар үй жайын тастап, жаппай қауіпсіз жерге көшірілген. Көрші Виктория штатында да осыған ұқсас жағдай. Қос штатта 200-ге жуық өрт ошағы тіркелген. 4,5 миллион гектар аумақтағы жасыл желектің күлі көкке ұшты. Орман өрті кесірінен ел астанасы Камбера қаласында ауадағы зиянды заттардың мөлшері қауіпті межеден бірнеше есе асып кеткен. Қою түтін тіпті Жаңа Зеландияны да басқан. Ал синоптиктердің болжамы көңіл күмшітер емес. Олар қаңтардың аяғына дейін күн ыстық болатын айтады. Оның үстіне желдің де басылатын түрі жоқ дейді. Weather conditions are very unpredictable. Жаңа оңтүстік Уэльс штатының көп бөлігінде ауа температурасы 40 градус шамасында. Сондықтан жаңа өрт ошақтары пайда болуы мүмкін. Ол аздай күннің ыстығымен қоса жел де бәсеңдемей тұр. Кейбір тұрғындар барынан айырылып, ес жиямай отыр. Енді біреулері таныстарының, көршілерінің жағдайын көріп қиналуда. Ешкімге де оңай соқпады. Бәріміз үрейде өмір сүріп жатырмыз. Жасыл желектің отқа орануы, төрт айдан бері сөндірілмеуі. Бірақ бұл Австралия халқының жаңа жылды мерекелік көңіл күйде қарсы алуына кедергі болмады. Ал Украина басшысының жаңа жылды құттықтауы көпшілікті таң қалдырды. Әдеттегідей ресми қалыпты өзгертіп, емен жарқын сырласу, пайдалы кеңес беруді құп көрді. Ал соңғы бірнеше айдан бері берекесі қашқан Гонконг жұрты тыныштала қоймады. Тұрғындары жаңа жыл түнінде де ереуілге шықты. 2020 жылды қай ел қалай қарсы алды? Келесі сюжетте. Жаңа жылды ең алдымен Австралия халқы тойлады. Елдегі табиғат апатына қарамастан жұртшылық от шашу шоуын көру үшін Сиднейдегі айлаққа жиналды. Сөйтіп, сағат тілі жергілікті уақытпен түнгі 12-ні көрсеткенде 1 миллионға жуық адам керемет фейерверктің куәсі болды. Қалыптасқан дәстүр бойынша Дубай қаласында жаңа жыл мерекесін бар сән салтанатымен дүрілдетіп, думандатып өткізді. Мерекелік шара Бурдж-Халифа мұнарасында ескі жылдың соңғы секундтарын есептеуден басталды. Осыдан кейін Дубайда отшашу лазерлік шоу ұйымдастырылды. Ал Парижде басты мерекелік шара Триумфалды арка маңында өтті. Оны көрген мыңдаған адам жиналып, Елисей алаңы халыққа лық толды. Мен баршаңызға мықты денсаулық, баянды бақыт тілеймін. Халқымыз ынтымақта өмір сүріп, өркендеп дами берсін. Жаңа жылда барлық адамның асқақ арман орындалсын. Әлемді көп аралап саяхаттаңыздар. Алға қойған мақсаттарыңызға жетіңіздер. Бразилияда қармен безендірілген шырша болмағандықтан жаңа жылда Рио-де-Жанейродағы әйгілі Копакабан жағажайына жиналу дәстүрге айналған. Мұнда отшашуды тамашалауға 3 миллиондай тұрғын мен турист келді. Биылғы жаңа жыл Украина халқы үшін де ерекше болды. Ерекшелігі сол, ел президенті Владимир Зеленский әдеттегі жаңа жылды құттықтаудан өзгеше бейнеролик түсіріп, отандастарын таң қалдырды. 13 минуттық видеода үш тілде сөйлеген Украина президенті ел тұрғындары мерекемен құттықтап, бар жақсылықты тіледі. Сондай-ақ халыққа жақсы тамақтанып ұйықтауды ұсынды. Бұған қоса құттықтауға саясаткерлер, шоу-бизнес өкілдері, тележүргізушілер мен спортшылар да қатысты. Знати державну мову чи той, кто не хочет этого робити. Біздің тарихымызда елдің басын біріктірген айтулы оқиғалар аз болған жоқ. Бірақ тұтастығымыз бен бірлігімізді үнемі қамтамасыз етпедік. Сондықтан жаңа жылдан бастап, әрбір күні бір тұтас ел болуымыз керек. Бұл біздің ұлттық идеямызға айналуы тиіс. Жаңа жылды Қазақстан жұрты әдеттегіде тыныштықта, береке бірлікте өз сән салтанатымен қарсы алды. Жаңа жыл түнінде қазақстандықтар еліміздің жаңа президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтауын тыңдады. Мемлекет басшысы жаңа жылда ел тұрғындарына ізгі тілегін білдірді. Өткен жылды қорытындылап, алдағы мақсаттар туралы айтты. Біз 2020 жылды еріктілер жылы деп жарияладық.
бұл игі істердің бастауы болады. Мұндай шаралар қоғамдағы тұрақтылық пен татулықты нығайту үшін керек. Келесі жылы халқымыз жағымды жаңалық пен қуанышты сәттерге кенеле берсін. Жаңа жыл әрбір азаматқа, әрбір отбасыға бақ береке әкелсін. Отанымыз Қазақстан өркендей берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 2020 жылдың алғашқы аптасын осылай түйіндедік. Келер жексенбінің кешінде дін аман жүздескенше.